Қайырлы күн, құрметті оқушылар! 4-ші сынып білім алушыларына арналған әдебиетті оқу пәнінен жер байлығы, ел байлығы тақырыбындағы сабағымызды бастаймыз. Оқу мақсаты: аңыз, шешендік сөз, батырлар жыры, фантастикалық әңгімелердің жанрлық ерекшеліктерін анықтау. Кейіпкердің іс-әрекеті мен мінез-құлқының өзгеру себептерін мәтіннен тауып, салыстырып бағалау. Оқушылар, алдымен мына ребусты шешіңдер. Тамаша, ребустың шешуін дұрыс таптыңдар. Сонымен ребус шешуі алтын, мұнай, көмір, жезекен. Өз жерімізде өндірілетін қазба байлық туралы не білесіңдер? Жарайсыңдар, өз жерімізде өндірілетін қазба байлық туралы білетіндіктеріңе сенемін. Балалар, берілген ақпаратқа сүйене отырып, кестені толтырайық. Тұрсын Жұртбай жазушы, ақын, ғалым. 1951 жылы Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Шаған ауылында дүниеге келген. Дулыға, Қоңырқас, Жүрегімде жұмыр жер, тағы да басқа кітаптары бар. Зерттеу еңбектері мен көркем шығармалары шет тілдерге аударылған. Осы ақпаратқа сүйеніп, кестені толтырыңыздар. Жарайсыңдар. Енді мәтінге назар аударайық. Мысойған. Салқын самалда сарырқаның даласы. Арқасында асынған жол дорбасы, қолында қысқа қайласы бар бір жолаушы келеді. Әр төбенің басына шығып, күнге күйген тастарды балғасымен уатып, ұзақ үңіледі. Белең астынан бір салт атты шыға келді де, жаяу жолаушыға қарай бұрылды. Сақалы омырауын жапқан қарт екен. Ассалаумағалейкум, ақсақал. Уағалейкум салам, балам. Жол болсын, не іздеп жүрсің, неге ат мінбейсің? Ей, атай, мінерлік көлік табылады ғой. Бірақ менің жаяу жүруім керек. Іздеген жезім тастың арасында. Жез, деймісің? Иә, түсінікті, түсінікті. Үйге жүр, сусында бал. Біздің ауыл мына Мысойғанда. Іздеген жезім тастың арасында дейсің бе? Кел мінге сатқа. Рахмет, ақсақал. Жаяу жүруге үйрендік қой. Жаяу жолаушы кен орнын іздеп жүрген геолог Қаныш Сәтбаев. Атты адам арқаның тау-таусына қанық берден қарт еді. Е, мына жердің Мысойған аталуының сыры бар. Баяғыда қазақ еліне жоңғарлар шабуыл жасапты. Сол ұрыста қазақтың әтақты бір батыры жоңғар әскерімен шайқасқа түсіпті. Жоңғарлар сарбаздарды үш жақтан қыспақ қалыпты. Әлгі батыр кейін шегінуге намыстанады. Іштей тәуекелге бел байлап, сарбаздарына шегінуге бұйрық береді. Қуғыншы жоңғарларға жалғыз өзі қарсы тұрып, қалың қолды ажалдан арашаламақ болады. Ыза кернеген батыр қолындағы айбалтамен жерді шауып-шауып жібереді. Сонда кішкентай төмпешік ойылып түседі. Батыр тағы бір ұрған екен, ойық тереңдей түсіпті. Сол кезде батырдың ойына бір қулық орала кетеді де, ат матымен әлгі шұңқырға түсіп, бұға қалады. Қалың қолдың шегінгенін көрген жоңғарлар қостағы батырдың екі жағынан шауып өте шығады. Батыр атын тебініп қалады да, жаудың ту сыртынан тиіседі. Мұны көрген қазақ әскері де кері бұрылып, жоңғарларды қыспақ қалыпты. Қыспаққа шыдамаған жау быт-шыт болады. Бет-бетімен қашып, жеңіліске ұшырапты. Содан кейін 300-дің баласы бірігіп, мына ұлытаудың жартасына таңбаларын ойыпты. Кейін батыр әлгі шұңқырға келсе, ішінде сап-сары бір нәрсе жатады. Ол мыс екен. Ұсталар әлгі мыстан қажетінше ойып алып, керегіне жаратқан екен. Содан бастап, бұл ара Мысойған аталып кеткен балам. Қаныш аңызды қызға тыңдап, өңі бал бұл жанды. Ол аңыздың ақиқат екеніне сенді. Бірде ақсақал оны Мысойған шұңқырына
ертіп барады. Қаныш бұл шұңқырды ұзақ зерттейді. Мұсойғаның түбінен жұдырықтай табиғи мұс қоспасын тауып алып, қапшығына салады. Кейін мұсойғанның үлкен шахта ашылып, Жезқазған кенті құрылады. Тұрсын, жұртбай. Балалар, мәтінің соңғы сөйлемінде аталған Жезқазған кенті туралы қысқаша деректі тыңдайық. Жезқазған қаласы Сарыарқа жерінде орналасқан. Аумағы кең байтақ, шексіз жазықтық пен алқаптан тұрады. Сол себептен Сарыарқа халықтар арасында «Ұлы дала» деген атқа ие болған. Ол туралы көп айтылып та, жазылып та жүр. Оны «Алтын дала», «Алтын планета» деп те атайды. Жақын орналасқан анағұрлым үлкен таулардың бірі «Ұлы тау». Жезқазған – мыстың қазынасы. Жезқазған – мыс кен орны адамзатқа 3000 жыл бұрын белгілі болған. Бұған көп деген ашық кен орындары, балқыту пештері, жыныстар мен кен үйінділері куә. Жезқазған аты оның өте көне, белгілі жер екендігін дәлелдейді деп ойлаймыз. Есіңе түсір. Аңыз қиял аралас фантастикалық оқиға. Аңыздың негізінде шындыққа жақын, өмірде болған, халық жадында сақталған оқиғалар жатады. Әр халықтың тарихындағы абзал адамдар, аса көрнекті қайраткерлер туралы талай аңыздар туған. Қаныш Сәтбаев 1899-1946 жылдар аралығында өмір сүрген геолог, ғалым, минералогия ғылымының докторы, профессор, академик. Қазақ КСРО ғылым академиясын ұйымдастырушы, тұңғыш президенті болған. Енді оқушылар, тапсырмаларға назар аударайық. Бірінші тапсырма. Мәтіннен геолог мамандығының ерекшелігін тауып оқыңдар. Жарайсыңдар, дұрыс табалдыңдар деп ойлаймын. Келесі екінші тапсырмада Қаныш Сәтбаев ғалым ретінде қандай жаңалық ашты деп ойлайсыңдар? Бәрекелді, өте дұрыс, кен байлықтарын тауып, шахта ашып, Жезқазған кентін ашты. Енді үшінші тапсырманы орындап көрейік. Мәтіндегі аңыз кейіпкері қандай адам? Дұрыс жауапты құс қанатшасы белгісімен белгілеңдер. Қарт адам, жолаушы адам, геолог, профессор, академик, батыр. Осылардың қайсын таңдаймыз? Жарайсың, балақай. Өте дұрыс таптың. Бүгінгі сабақта аңыз жанрының ерекшеліктерін анықтауды үйрендіңдер. Геолог мамандығын ерекшелігін таба білдіңдер. Аңыз кейіпкерлерін ажырата алдыңдар. Балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау, саламатта болыңыздар!